Assalamu alaikum kurmetli körermendер. Kayırlı tan. Bugün 8 Mart. Bugünkü barlık eyl kızlardı, analardı, karındaslarımızdı, barlıktarınızdı bugünkü merekeleriniz benin şun jürekten kutuktaymın. Jäne sizlerge uzak ömür, bayanda bakıt, dünyada barlık jaksılıktarda tileymin. Densaulukların mıktı bolsun, Allah'ın nuru jausun, merekelerin kuttu bolsun. Bugün men sizlerge kız ayı bitip köktemnin osu mart ayı kelgende birinci aşılatın güldü körsetpekşimin. Bul güldün atı orşası patsnejnik, audorması kartamşısı degen gül. Міне осы жерден бір-екі күннен кейін Алла қаласа күн жылы болып тұрса гүл ашады. Міне. Бұл қартамшысы гүлі февраль айларында өзі әстен қардың астында жатып, өзі осылай көгеріп әстен көгеріп жата береді. Қар ерігеннен кейін әстен өзі осылай шығады. Ең бұл айта кететін нәрсе, бұл ең бірінші ашылатын гүл. Теплицаларда басқа гүлдер жылы жер болғаннан кейін аша береді, бірақ мынау өзі ең бірінші ашылатын гүл осы гүл міне. Подснежник, қартамшысы. Қардың астында жатып, бұл қысыменен әстен өсіп, қарлар ерігеннен кейін өзі осындай үлкен болып өседі. Әлі жерде қар бар. Қазір мен сіздерге қарды көрсетіп өтейін. Бірақ мына жерге азырақ күн түскеннен кейін сол қар еріп, сол подснежник қартамшысы өсіп шықты. Ал мына жерлерде де осы қартамшысы деген гүл бар, бірақ осы мына қар ермегеннен кейін ол оның қардың астында жатып әстен өсіп жатырған шығар деп ойлаймын. Ал жаңағы гүл әстен енді күн жылығаннан кейін гүлін ашып өседі. Бұны көбейту жолдары бұны күзде алып бөлшектеп тамырларыменен бөліп-бөліп ексеңіздер осы гүл ашады. Егер осы гүл ашқаннан кейін де бәлкім және бір осы гүлді түсіріп көремін. Міне осы гүл әлі ашпай тұрды, бірақ ашады. Жақсы, сау болыңыздар, аман болыңыздар. Рахмет сіздерге. Жақсы, сау болыңыздар.